Дисней ұсынады. Ал енді қосып көрейік. Wi-Fi? Жоқ, Wi-Fi? Неге байқап көрмеске? Жаңа қосылу. Міне, қазір қосылдық. Оның әлемін өзгертеді. Ғажап! Керемет табасың-ай! Біз интернетке жол тарттық! Неткен ғажап! Тек білейін дегенім, интернет деген не? Мәссаған! Мынаған қара! Жануарлар шаһары. Құттықтаймын, сіз жеңімпазсыз. Рас па? Ей, жігітім, кәне бері қара, мына жерде қызықтың бәрі тұр. Шынымен де қызық. Ральф, жүрсекші! Және Мұзбикештің шығарушыларынан. eBay-ға жіберілді. Ханымдар мен мырзалар, келесі лот қара барқытқа салынған мұңды марғау суреті. Менің жан дүниемді көріп тұрғандай. Иә, бұл суретті көпке дейін ұмыта алмаспын. Дисней, Ральф интернетке қарсы. Мә, ойындар. Құймақ, коктейль. Енді менің кезегім. Құймақ, коктейль, коктейль. Бәрі неге бұл оянды жақсы көретінін түсінген сияқтымын. Керемет қой, коктейль. Сәлем, не тауалғанды қара, көп құймақ. Онда тездетейік. Құймақ, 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 құймақ. Жей ғой көжегім. Мә, мә, мә. Ральф, мүмкін арасында марғауға да тамақ беріп қоярсың? Жоқ, марғау коктейль ішеді. Көжек мынаны жейді. Кинотеатрларға жүктелу 22 қарашада.